Қабір қиратушыларға қатысты шариғатта не айтылған? Аллаға серік қосумен күресеміз, біз ақиқатты аңсаймыз дейтін кейбір шолақ белсенді жастар бар. Түрлі интернеттен ақпараттармен уланудың салдарында бұл қазір бұзылған елді біз түзетейік деп, бейіттерді қиратып, пайғамбарымызды осылай еткен деп жатады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам ол Қабаның маңайындағы мынау пәленше бұт осы құдай бізге тілеуімізді береді деп қойған мүсіндерді құлатқандығы тарихта бар. Әрине ондай нәрсе ол дұрыс ақиқат. Ол халықтың санасында сіңіп қалған ол мүсіндер қалатын болса, ертеңгі ұрпақ оған қайтадан құлшылық етпеуіне еш нәрсе кепіл емес. Және ең ардақты қасиетті орын Қабада ондай мүсіндерге орын жоқ. Міне сол жер мен көктей екі жайтты тең деп санап, сол бейітті құлату ол ақылға жараспайды, шариғатқа да жанаспайды.